соңғы алты күнде өңірде коронавирус жұқтырудың 206 етір жағдайы тіркелді ал соңғы тәулікте қауіпті үндет 46 адамның бойынан анықталды бүгін санитар мамандар облыстағы эпидемиологиялық ахуалды баяндады өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында мектеп оқушыларының пандемия уақытында білім алуы сөз болды коронавирус жұқтырғандардың 31 пайызы қызметтегі адамдар ал зейнеткерлер 23 пайызды құрайды жалпы жыл басынан бері өңірімізде 40 мектеп оқушысы коронавирус жұқтырған олардың 22-сінде бастауыш сынып оқушылары штатты режимде оқиды айта кетейік онда бастауыш сыныптың ұлғыздары білім алады ал 2-ші 90 тоқсаннан бастап 5-ші сыныптың оқушылары мектепке барама, жоқпа, ол әлі белгісіз дейді мамандар на сегодняшний все школы находятся у нас қазіргі күні балалардың барлығы демалыста мектептер жабық тұр екінші тоқсан жақындағанда комиссия шешім шығарады эпидемиологиялық ахуалға қараймыз сол кезде қашықтықтан оқытуға немесе штатты режимге қатысты мәселені талқылап жауабын айтамыз қандай жағдайда солтүстік қалақстан облысы қызыл аймаққа кіреді алдағы уақытта карантин ережелері қатаңдатыла тұлама, брифинг барысында мамандарға осындай сұрақтар жиі қойылды при том случае если э, р число будет жұқтыру жүз шаққанда елу адамнан асса өңір қызыл аймаққа кіреді эпидемиологиялық ахуалға қарай отыра облыстық әкімдіктің ведомствоаралық комиссиясымен шешім шығарылады мәселен көпшілік жиналатын орындар жабылады немесе жұмыс уақыты қысқартылады сондай ақ брифингіде птр тестілерінің бағасы туралы да айтылды қазіргі күні өңірде коронавирусқа зерттеу жүргізетін төрт зертхана жұмыс істейді заңды және жеке тұлғалар үшін тестінің бағасы 8 бен он мыңның аралығында бердімұрат баймыққан муниципалдық телеарна